Ағымдағы жыл 110 отбасы үшін есте қаларлықтай басталды. Олар бүгін қоныс тойын тойлап жатыр. Юбилейный шағын ауданындағы нөмірі 49-шы көп қабатты тұрғын үй қолданысқа беріліп, облыс әкімі пәтер кілттерін табыстады. Тұрғын үй нұрлы жер бағдарламасы аясында салынған. Қоныстойын тойлап жатқандардың бірі Камзиновтар отбасы. Бұған дейін пәтер жалдап тұрған. Өзелерінің кілті қолдарына тигеніне сенер сенбестерін білмейді. Себебі бұл олардың көптен күткен қуаныштары. Енді бала-шағасымен үш бөлмелі пәтер иелері атанды. Бәріне осы мемлекетімізге көп-көп рахмет. Осы мүмкіндік беріп отырғанға, көп бала ата-аналарға. Осы бағдарлама, нұрлы жол бағдарламасы арқылы отырмыз. Өте қуаныштымыз. Көп күткенімізге, арманымыз орындалуына мемлекетке көп-көп рахмет. Қаланың жаңа ауданынан бой көтерген көп қабатты үйдің құрылысы осыдан 3 жыл бұрын басталған еді. Мердігер ұйымдарының жауапсыздығынан құрылыс аяқталмай тоқтап қалған. Өткен жылы жұмыстар қайта жанданып, 2023 жыл пәтерлерін күткен тұрғындар үшін жемісті болды. Бүгінгі қуанышты сәтті құтты болсын. Өзімді сіз сияқты қуанып отырмын, өйткені түнім әр адам үшін, әр отбасы үшін баспана мәселесі ең өзекті мәселенің бірі. Сондықтан бүгінгі қуанышты сәт тағы да құтты болсын деп, мемлекет тарапынан салынған үйлер бүгін көп балалы аналарға беріледі, жетім азаматтарға берілетін болады. Осы қуанышты сәт тағы да құтты болсын, тек қана болсын, береке болатын болсын. Бұл үйде 110 пәтер бар. Оның басым бөлігі халықтан әлеуметтік осал топтарына жататын отбасыларға берілген. Және пәтер кезекте тұрған азаматтарға да тиесілі. Қостанай қаласы әкімдігі жанындағы тұрғын үй комиссиясының отырысында тұрғын үйлерді пропорционалды бөлу әдістемесіне сәйкес пәтерлер кезекте тұрғандар арасында бөлінген. Сапалы үй деп атады. Ең негізгі сол ғой. Жұмыс бастағаннан одан аяғынан жету керек. Иә, қиын болды. Мынау құрылыс материалының қымбаттауына байланысты және де пресс көп себептер болды, бірақ ана бастаған істі аяғынан бітіру керек. Сол негізгі мәселе. Қалған сол үш үйді де сол жылдың аяғынан бітіреміз. Көп азаматтар осындай пәтерлерге ие болады. Аталмыш шағын ауданда әлі құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатқан 3 көп қабатты тұрғын үй бар. Облыс басшысы ол жұмыстарды да ағымдағы жылдан қалдырмай бітіріп, иелеріне пәтер кілтін табысталатынына уәде берді. Әйгерім Төлепова, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы.